Assalomu alaykum, hurmatli bokser xon. Mineki Elorda Kubogi bugun o'z boshlanib oldi. 71 kg salmoq darajasida 4 juft shashonga o'tirdi. Yana 80 kg salmoq darajasida 1 juft o'ynar ko'rsatdi. To'liqroq tangartengi sessiyani sizning nazaringizga sunatim bo'laman. Алғашқы жұпта 71 кг салмақ дәрежесінде қазақстандық Ермахан Жақыпбеков пен тәжікстандық Давуд Махамов арасындағы кездесу өтті. Сөздің шыны керек, тәжік боксшысынан біздің отандасымызға кәдімгідей қарсылық көрсетеді деп ешкім ойламаса керек. Бірақ Давуд Ермаханға да жақсы соққыларын тартып отырған сәттері де болды. Жекпе-жек өте тартысты өтті десек те болады. Жалпы жекпе-жектің нәтижесі бойынша төрешілер 5-0 есебімен бір ауыздан шешім бойынша Ермахан келесі айналымға жолдама алды. Ал екінші жұпта өнер көрсеткен жастар арасында 2021 жылғы Польшада өткен әлем чемпионатының қатысушысы, 2022 жылғы ересектер арасындағы Қазақстан чемпионатының жүлдегері Нұржан Амангелді, өзбекстандық Исмаилов Нұрисламмен өткен жекпе-жекте тең дәрежеде кездесу өтті десек те болады. Екі боксшы жекпе-жек барысында бокс емес, нағыз жанкешті төбелес көрсетті. Төрешілердің ұпай саны бойынша біздің отандасымыз Нұржан Амангелді келесі айналымға жолдама алды. Ал үшінші жұпта шаршалаңға көтерілген жастар арасындағы әлем чемпионы, ересектер арасындағы Қазақстан чемпионатының күміс жүлдегері және де 22 жасқа дейінгі жастар арасындағы Азия чемпионатының күміс жүлдегері Сабыржан Ақалықов алғашқы айналымда өзбекстандық Асадуллаев Хафасбекке қарсы өткен жекпе-жекте алғашқы раундта 5-0 есебімен төрешілер жеңісті отандасымызға берген болатын. Екінші және үшінші раундта өзбек боксшысы жекпе-жек нәтижесін өзгерте алды. Осылайша Сабыржан Ақалықов Елорда Кубогын алғашқы айналымнан аяқтады. Естеріңізге сала кететін болсақ, Асадуллаев Хафасбек өзбектердің алдағы уақытта үкілеп сеніп отқан боксшыларының бірі. Ташкенттегі әлем чемпионаты барысында кубалықтармен өткен оқу-жаттығу жиынының барысында Кубаның бірінші нөмірлі боксшысын ауыр нокаутқа жіберген екен. Одан кейін төртінші болып шаршалаңға көтерілген Ақмола бокс мектебінің түлегі, жастар арасында олимпиада ойындарының күміс жүлдегері, кәсіпқой бокстан жастар арасында WBC тұжырымы бойынша әлем чемпионы Талғат Шайкин өзінің тәжікстандық қарсыласы Усфалиев Хоршетті бір нокдаунға түсіріп, сенімді түрде ұпай саны бойынша 5-0 есебімен жеңіске жетіп, жарыстың келесі айналымына шықты. Ал 80 кг салмақ дәрежесінде өнер көрсеткен таңертеңгі сессиядағы соңғы жекпе-жек Ермахан Жақыпбековтің туған бауыры Ерасыл Жақыпбеков тәжікстандық 22 жасқа дейінгі жастар арасындағы Азия чемпионатының қола жүлдегері Хаитов Шахпозды 5-0 есебімен төрешілердің бір ауыздан шешімі бойынша жеңіске жетті. Енді Ерасылдың келесі айналымдағы қарсыласы қытайлық қандасымыз Ташкенттегі әлем чемпионатының күміс жүлдегері Тоқтарбек Таңатқан болмақ. Ал осы Елорда Кубогындағы кешкі сессияда 63,5 кг салмақ дәрежесінде 4 жекпе-жек өтті. Ал 4 жекпе-жектің үшеуінде отандастарымыз бір-бірімен жұдырықтасты. Тек қана 4-ші кездесуде ақмолалық Султан Мусенов үндістандық боксшыға қарсы боксасқан болатын. Ендеше назарларыңызға сәл толығырақ. Кешкі сессияда алғашқы болып шаршалаңға көтерілген қос қазақстандық Мұхаммед Сабыр Базарбайұлы мен Талғат Сырымбетов арасындағы кездесу. Бұл жекпе-жекте Талғат Сырымбетов жарақат алып, жекпе-жекті жарыс дәрігері тоқтатып, жеңісті Мұхаммед Сабыр Базарбайұлына берді. Жекпе-жек барысында Базарбайұлының сәл ғана басымдылығы байқалып тұрған еді. Ал екінші жұпта қарағандылық Василий Самчук пен алматылық Дилмұрат Межитов арасында өтті. Жекпе-жек ашық төбелеске айналды. Бірақ қарағандылық боксшының сәл ғана басымдылығы көзге де көрініп тұрды. Осыған байланысты төрешілер 5-0 есебімен жеңісті Василий Самчукке берді. Ал үшінші болып шаршалаңға көтерілген алматылық Ертуған Зинулинов пен Ерасыл Таңқай арасында өтті. Ерасыл Таңқай, естеріңізде болса, 60 кг салмақ дәрежесінде өткен жылы Қазақстан чемпионатының күміс жүлдегері еді. Жаңа салмаққа ауысқан Ерасыл Елорда Кубогында алғашқы кездесуде Зинулинов Ертуғанның айқын басымдылық дәрежесімен жеңіліске ұшырады. Ал 4-ші болып шаршалаңға көтерілген аты аңызға айналған Руслан Мусинов ағамыздың тұңғыш ұлы Султан Мусинов үндістандық Акнит Нарвалға қарсы жекпе-жек өткізген болатын. Бұл жекпе-жекте Султанның бір бас жоғары екенін байқадық. Осылайша төрешілердің бір ауыздан шешімі бойынша Султан келесі айналымға жолдама алды. Мінекі достар, осымен бүгін Елорда Кубогының алғашқы күні өте тартысты кездесулерге толы болды. Соңыра ертең шаршалаңға көтерілетін жұптармен таныстыратын боламын. Қазақ боксшысы асасын баршаңызға сәттілік!